Ежаңалтар. Қарағанды облысында тек бір айдың ішінде 2,5 мың отбасыға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 4 есеге кем. Мамандардың айтуынша, енді жаңа тәртіпке сәйкес мемлекеттік жәрдем тек нағыз мұқтаж жанұяларға береді. Олар кімдер және көмекті алудың нақты талаптары қандай? Тілші материалында. Мейрамгүл Шілтебаева бұған дейін үш баласына 78 мың теңге шамасында жәрдемақы алып келген. Биыл ол көмек берілмейді, себебі кенже баласы 3 жастан асқан. Демек жұмысқа шығу керек. Бұл жаңа заңның талабы. Жұмысқа шықпаймын деп жұмыстан бас тартсам, маған уже әлеуметтік көмек төленбейді. Көбісі енді сол ақшаның арқасында жұмысқа шыққылары келмей, сосын дұрыс деп ойлаймын енді. Жұмысқа шығу керек, жұмыс істеу керек. Осылайша көп аналар қазір еңбекке араласып жатыр. Кейбірі кәсіп ашуға ниеттенген. Табысы аз болса, атаулы әлеуметтік көмек алады. Бұған қоса 90 сайын әр балаға кепілдендірілген әлеуметтік пакет қарастырылмақ. Сонда орташа алып келгенде азық түлік несі пакеті бір балаға 4700 теңгеден келеді. Тағы да 90 сайын 3 айда бір рет гигиеналық құралдар беріледі әр балаға, ол 1740 теңгеден келеді. Атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған отбасының 6-дан 18 жасқа дейінгі балаларына сондай-ақ мектепте ыстық тамақ, оқу құралдары, киім-кешек үлестіріледі. Ал кәмелет жасқа толмаған 4 және одан көп баласы бар жанұяларға мемлекеттік жәрдемақы тағайындалған. Ондай төлемді жыл басынан бері Қарағанды облысында 13 мың отбасы алып отыр. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.